Бүгін Ішкі істер министрлігі соңғы аптада елде тіркелген қылмыстардың статистикасын жариялады. Ресми өкілі Нұрділдә Ораздың айтуынша, осы аптада 5200-ге жуық қылмыс тіркелсе, соның 2500-ге тартасы ізі суымай ашылған. Есірткіні сатудың 24 фактісі анықталып, 100 келіден аса есірткі тәркіленді. Сондай-ақ криминалды полиция комитеті Алматы қаласына ұйымдасқан қылмыстық топтың 42 жастағы мүшесін қолға түсірді. Қылмыскерді тінту барысында 8 патроны бар ТТ маркалы тапанша мен 215 грамм наша табылды. Қазір қылмыскердің үстінен қару мен есірткіні заңсыз сақтаған үшін қылмыстық іс қозғалып, ол қамауға алынды. Батыс Қазақстан облысының полицейлер жеке тасымалдаумен айналысатын жүргізушіге қарақшылық шабуыл қылмысын ашты. 16 қаңтарда сағат кешкі 6-лар шамасында Volkswagen Golf автомашинасының екі жолаушысы жүргізушіні пышақпен қорқытып, ұрып соғып, оның автомобилін айдап кеткен. Кейінгі іздестіру іс-шаралары барысында 20 және 30 жастағы екі күдікті ұсталды. Олар өздерінің кінәлерін толықтай мойындап отыр.